Шай бересіңіз. Бір шай бересіз. Бір шай. Тез атап. Нан әкелесіңіз. Жарайды. Е, жиен, солай десей? Иә, сондай болып тұр ғой, нағашеке. Не дейді, әпкем не дейді? Ой, әпкем сізге жіберді ғой. Бар, ана нағашыңа бар деді. Араласатын ортасы көп қой, дөкейлермен араласады ғой. Иә, сондайдан біреудің қызын тауып берер деп жіберді ғой сізге. Енді қандай қыз деп жүрсің енді, қандай қыз керек? Енді, нағашеке, өзімнің ойым ше, иманды, инабатты, сұлу, фигурасы 90, 60, 90. Ту. Сосын бір емес, екі диплом бар. Жұмыс істеп жатқан, айлығы бар, астында машинасы болса да бола береді маған. Шашы ұзын, бағана тізеге дейін келетін қыздар болса деп жатырмын, нағашеке. Бар ма сондай қыз? Сен қуады екенсің, е? Е, ондай қыз тапсам, өзім алмаймын ба? Қатырасың сен. Ойбай, жеңшем ше? Аппетитің жақсы екен. Жеңшең не, шаршады жеңшең. Қойыңызшы, осы біз барсақ, өліп қалады ғой, дастарханын жайып, шайын, тамағын беріп, өліп жүреді ғой күтіп бізді. Ол сендер келгенде ғой, ол. Показуха ғой. Сендер кеткеннен кейін дастарханды мен жинаймын ғой. Ой. Шаршады жеңшең. Соның орнына бір шамалы. Сен қайта ше, соны өзің оқып жүрген бір қыздармен көрші арасынан. Жастау. Жастау, жаңағы пысықтау, бір өскен өнген, сондай текті әулеттің қызы ма? Мақұл? Е, саған сендім, жене. Суреттерін жіберіп тұр. Болды, болды.